23 маусым мемлекеттік қызметшілер күні. Осыған орай мемлекеттік қызметтері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің ұйымдастыруымен алға басу қайырымдылық марафоны өтті. Спорттық шараға 500-ден астам мемлекеттік қызметші қатысты. Басты мақсат салауатты өмір салтын қалыптастыру және жастар арасында осы спорт түрін кеңінен насихаттау. Байрақты бәсекеде мәре сызығына қыздар арасында алғашқылардың бірі болып Айгүл Елубай жетсе, ерлер арасында Александр Шевченко келді. Шара соңында қатысушыларға алғыс хаттар мен медальдар табысталды. Ең басты осы қайырымдылық марафон өзі көрсетеді, қандай мемлекеттік қызметшілер бүгін қайырымды азаматтар екен. Бүгінгі жүгірген марафондан түскен қаржының барлығы жаңағы кішкентай балалар, ауырған балалар, кем балаларға жіберілді. Жарыс маған өте қатты қиындыққа соққан жоқ. Осындай шара ұйымдастырып жатқан басшыларға рахмет айтам. Спортпен шұғылданайық.